Бас ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымымен байланысты нығайту біздің ел үшін басым бағыт. Бірақ бүгінде осы ұйымның рөліне қатысты сан қилы пікір айтылады. Мемлекет басшысы осылай деді. Қасым-Жомарт Тоқаев ақордада ұйымның бас хатшысымен кездесті. Хельга Шмидт Астана халықаралық форумына қатысуға келді. Президент алқалы жиын батыс пен шығыс арасындағы байланыстарды нығайтуға ықпал ететін жаңа алаң екенін атап өтті. Қазақстан Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының белсенді мүшесі. Басшы іргелі құрылыммен өзара қарым-қатынасты одан әрі нығайтуға және бас хатшы Хельга Шмидтке жан-жақты қолдау көрсетуге дайын екенін жеткізді. Сіз бастап келген Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының делегациясы осы форумда көптеген түйткілді мәселелердің оң шешілуіне елеулі үлес қосады деп санаймын. Өкінішке қарай қазір әлемде ондай проблемалар бар. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымымен ынтымақтастықты нығайту Қазақстан үшін басым бағыт саналады. Бізді ұйымның рөлі туралы пікірлер қайшылық алаңдатады. 2010 жылы Астанада өткен саммиттен кейін министрлер деңгейінде де басқа форматта да бірде бір ресми құжат қабылданған жоқ. Әрине, бұл алаңдатарлық жайт. Біз ұйым аясында байланыстарды нығайту қажет екеніне бұрынғыдай кәміл сенеміз. Дұрыс айтасыз. Қазір күрделі кезең деп ойлаймын. Қиындықтарға қарамастан, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бірегей диалог алаңы ретінде қызметін жалғастыра береді. Сондай-ақ Қазақстанның Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымындағы белсенді рөлін оң бағалаймын. Сіз Астана саммиті туралы айтып өттіңіз. Мен ол жиынға қатыстым. Дұрыс айтасыз, бұл соңғы саммит болды. Астана декларациясы шын мәнде ұйымның қызметін реттейтін маңызды құжаттардың бірі. Мен Астана форумында сөйлейтін сөзіңізді асыға күтемін. Қазір мәмілеге келу үшін бір-біріміздің пікірімізге құлақ асу өте маңызды деп ойлаймын. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының негізгі міндеті де осы. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Shell компаниясының басшысы Уайл Саунмен кездесті. Кездесу барысында трансұлттық компанияның энергетика және мұнай химия салаларында жүзеге асып жатқан жобалар туралы айтылды. Сондай-ақ Қазақстан мен компанияның мұнай-газ саласындағы ынтымақтастығының перспективалары талқыланды. Елорданы сумен қамтамасыз етіп, басқа да жүйелерде дағдарыс болмау үшін Астананың әкімі қысқа мерзімде жүйелі және жедел шаралар қабылдауға тиіс. Мұны президент айтты. Мемлекет басшысы Жеңіс Қасымбектің баяндамасын тыңдады. Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша қалыптасқан жағдай президент әкімшілігінің бақылауында болады. Қазақстан мен ЮНЕСКО арасындағы ынтымақтастық дамы түспек. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ЮНЕСКО-ның бас директоры Одри Азулияны қабылдады. Басқосуда Қазақстан мен ЮНЕСКО арасындағы мәдени және тарихи мұраларды сақтау, білім және ғылым саласындағы халықаралық байланыстарды кеңейту ісіндегі ынтымақтастықтың өзекті мәселелері талқыланды. Президент мәртебелі мейманға ілтипат білдіре отырып, оның ЮНЕСКО бас директоры ретіндегі көшбасшылығын жоғары бағалайтынын, сондай-ақ ұйымды одан әрі нығайту оға бағытталған қызметін қолдау көрсететінін атап айтты. Сондай ЮНЕСКО-ның бас директоры Одри Азулия Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барды. Одри Азулияның Түркістанға сапар шегуі тегін емес. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне қазақстандық нысандар арасынан бірінші болып кірген еді. Мемлекеттік кеңесші ЮНЕСКО және ИСЕСКО істер жөніндегі ұлттық комиссияның төрағасы Ерлан Қарин халықаралық ұйым басшысына кесенені сақтауға қатысты атқарылып жатқан жұмыстар жайында баяндады. Тарихи мәдени мұраларды сақтау тауға байланысты қабылданған шаралар жөнінде мағлұмат берді. Негізі ЮНЕСКО-ның бас директоры Қазақстанға Астана халықаралық форумына қатысу үшін келді. Шетелдік тауарды заңсыз әкелуді кәсіпке айналдырған пысықтардың жолы кесілді. Қазақстан былтырдан бері экспорттық декларацияны онлайн алмасуды енгізді. Яғни өзге елден Қазақстанға бет алған тауар туралы алдын ала ақпарат беріледі. Бұл туралы мәжілістің жалпы отырысында премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев айтты. Жаңа әдіс бір жылдан жемісін берді. Мәселен, былтыр Қытаймен арадағы кеден бекеттерінен түскен салық сомасы 60%-ға ұлғайды. Нәтижесінде 465 миллиард теңге бюджетке түсті.
Дегенмен алшақтықты азайту мақсатында жүйелі шаралар қабылдануда. Тауарларға арналған декларацияларды бақылау және шығару үшін кедендік функцияларды орталықтандырылу жүзеге асырылды. Мемлекеттік кірістер комитеті жанынан бас диспетчерлік басқарма құрылды. Бұл бақылау шаралары бойынша орталықтандырылған шешім қабылдауға, өткізу пункттеріндегі жедел ахуалға қашықтықтан мониторинг жүргізуге мүмкіндік береді. Француздар Қазақстанда жасыл технологиялардың үлесін көбейту үшін инвестиция көлемін арттырма қойды. Бұл жөнде бүгін Франция-Қазақстан сауда өнеркәсіп палатасы ұйымдастырған декарбонизация күнінде айтылды. Екі мемлекет 2050 және 2060 жылдарға қарай көміртегі бейтараптығына қол жеткізу міндетін қойып отыр. Кәрі құрлық өкілдерінің жасыл технологияларды жүзеге асырудағы тәжірибесі мол. Сондықтан қазақстандық мамандар француздармен ынтымақтастықты дамытып, бірлескен жобаларды іске қосуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәлімдеуінше елдегі 14 ірі компания ауаға тасталатын зиянды қалдықтарды қадағалаудың автоматты жүйесін енгізген. Жақын арада бұлардың қатарына 33 кәсіпорын қосылмақ. Қаражатты ұсыну бойынша біз тетіктерін іздеп қараудамыз. Инвесторларды ең бастысы бізде мынау базалық энергия дейді ғой, базалық энергияның көзі бар. Қазіргі таңда бізде екі ірі жоба іске асырылу көзделіп отыр. Жасыл водород шығаратын болса, ол мынау қазіргі таңда алтын көзі ретінде көптеген инвестицияларға осы Қазақстанға келіп, соны қолданып, өнім шығарған кезде мынау бүкіл елдерге тасымалдан алатын мүмкіндігі болады. Қостанайда Кюнет ЛТД басшысына қатысты қылмыстық іс аяқталды. Ол қаржылық пирамида құрды деп айыпталған. Күдікті қаржылық пирамидасына азаматтарды тарту үшін Қостанайда кеңсе ашып, жеңіл табыс табуға шақырған. Аймақта 30-дан астам адам қылмыстық әрекеттердің құрбаны болды. Жәбірленушілерге 36,15 миллион теңгеден астам шығын келген. Бірақ бұл сома толық өтеліп, тараптардың татуласуына байланысты тергеу тоқтатылды. Ал Павлодарда мердігер үйім өкілдері ескерткіштерді қара түске бояп тастаған. Жұмысшылардың бұр әрекеті жергілікті халықтың наразылығын тудырды. Мәселен, ақын Павел Васильевтің 3 метрлік қола бюсті қою қара сырмен боялған. Даңқ аллеясындағы Кеңес одағының батырларына арналған мүсіндерде осылай. Мамандардың айтуынша, мердігер ескерткіштерді күтіп баптау технологиясын бұзған. Ереже бойынша қара түс қарастырылмаған. Қазір жауаптылар олқылықты жойып жатыр. Айта кетейік, биыл облыс орталығындағы ескерткіш аумақтарын абаттандыруға 50 миллион теңге бөлінген. Қалада 20-дан астам ескерткіш бар. Мердігер ұйым өз қаражаты есебінен олқылықтарды жояды. Компания жұмыскерлер ескерткіштерді жөндеу бойынша қажетті технологияларды сақтамай, жұмыстарын сапасыз жүргізген. Біз өз тарапымыздан ескерту жасап, ресми хат жолдадық. Қызылорда облысында 200 мың гектар жер мемлекет қорына қайтарылады. Жер аманаты комиссиясының араласуымен бекітілген жоспардың жартысына жуығы орындалды. Ауылдардың маңындағы игерілмеген алқаптар жекенің меншігіне алынып кеткен. Енді бұл жер телімдерін әкімдік өзгелерге бере алмайды. Жалпы комиссия мүшелерінің ұсынысымен жаңа заңнама әзірленіп жатыр. Онда конкурсы жер үлестіру мәселесін мүлдем тоқтату және ауылда кемінде 5 жыл тұрған азаматтар және кооперативтерге қосымша бал беру мүмкіндігі қарастырылады. Одан бөлек үлескерлердің дивидендтерін қайтару жөнінде арнайы заң жобасы талқылануда. Игерілмеген жерлердің шарттарын күшейтіп отырмыз. Енді бұрынғыдай жаңа қонысына басып, үлкен-үлкен жерлерді пайдаланбай жатпайсын. Мысалы айталық, жер кодексінің 92-ші бабы, 93-99 бабында игеру шарттарын күшейтіп отырмыз. Оның негізгі мақсаты бұл бұрынғыдай жаңағы олигархтар, латифундистердің монополияларын жоққа шығару.
Тарихта Ақтабан шыбырынды Алхагөл Сулама атымен қалған нәубетке бил 300 жыл. Астанада осыған орай Қаратаудың басынан көшкеледі атты семинар өтті. Онда тарихшы ғалымдар сирек кітаптардағы деректерге сүйене отырып, қазақ тарихындағы трагедиялық оқиғаның шығу тарихын саралады. Ғалымдар Ақтабан шыбырындының халыққа орасан зор қайға келген ұрпаққа ұғындыру қажеттігін айтады. Жастар тарихтан тағылым алуы тиіс дейді. 1300 жылдан бастап қазақтың ыдырауы мен қосылуы бытырауының тарихтан бастап зерттеу керек. Қазақтың жерінде монголдардың шапқыншылығы 1600 жылдардан басталады. Сол кездегі қазақ қалмақ батырдың шабуылы, екі орадағы жағдайлар туралы милдердің батыс сібір тарихында айтылады. Қаратаудың басынан мұңлы көштің, сорлы көштің, шабылған көштің, Ақтабан шыбырынды болған көштің 300 жыл болды. Біз сол оқиғаны әр жусанның түбін қалай түптесек, солай қалпына келтіруіміз керек деп ойлаймын. Елордада қылмыс саны шамамен 6%-ке қысқарды. Оның ішінде кісі өлтіру, денсаулыққа қасақана зиян келтіру, зорлық, зомбылық көрсету, бұзақылық пен ұрлық азайды. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің бастығы Марат Төлебаев халық алдында есеп беру кезінде айтты. Жыл басынан бері 80-ге жуық есірткі қылмысы анықталды. Жалпы оны 420 миллион теңгеге тең 72 келін аша тәркіленді. Интернет әккілеріне алданған астаналық көп. Мы реализуем также принцип полиции шаг в доступности. Қолы жетімді полиция қағидасын іске асырып жатырмыз. Жергілікті атқарушы органдардың қолдауымен қоғамдық орындарда 10 бекет қойылды. Елорданың жаңа аудандарында полицияның учаскелік пункттері ашылды. Бейне бақылау камераларында жаппай орнатып жатырмыз. Әзірге тарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады. Оның жүргізушісі Еркін Байғабылұлы. Өткізіп алмаңыздар.